Талдықорғанда зағип жандарға арналған жаңа қондырғы орнатылады, жаңа аппарат көру қабілеті нашар адамдарға жолдан өтуге септігін тигізеді. Оны Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы Анар Нұрмахан ойлап тапқан. Талдықорғанда 2000-ға жуық адамның көру қабілеті нашар. Олар үнемі қиындықтарға тап болады. Мәселен, бұл санаттағы азаматтар жолды кесіп өтер кезде қиналады. Себебі қалада 200 бағдаршам бар. Оның кейбіреуінде ғана дыбыстық сигнал орнатылған. Зағип жандар дыбыс қосылғанда ғана жолдан өтеді. Су өткізбейді. Казирогы бар. Мына жерде датчигі бар. Түнмен күнді ажырата біледі. Және мына астыңғы жағын қарайтын болсаңыздар, мына өздерін полчунок дейді ғой, мұлай айтқан кезде. Светофорды өздеріңіз білесіздер, қала кейбір көшелерінде 15 секунд, кейбіреуінде 20, кейбіреуінде 30 секунд бойынша мынаны настраивать етіп, оннан 320 секундқа дейін ауыстыруға дейін болады екен. Көру қабілеті бұзылған жандардың жағдайын ескеріп, Анар Нұрмахан жаңа қондырғыны ойлап тапты. Аппараттың ерекшелігі ол мемлекеттік тілдегі дауыстық хабарлама мен қуатты динамик арқылы көшенің атын айтып, жасыл бағдаршамнан өтуге қанша уақыт қалғанын айтады. Қондырғы негізгі көше арқылы өту бағытына орнатылады. Мына жерге флешка орнатылады. Оның файлында дыбыстар жазылған. Бұл жерден дыбыс күшейткішіне сигнал түседі. Жалпы құрылғыны жасауға 25 000 теңге жұмсалды. Бұл көру қабілетін нашар адамдарға жаяу жүргіншілер өткелін табуды, көшенің атын білуді және басқарылатын жол қиылысынан қауіпсіз өтуді жеңілдетеді. Қондырғыны әлі тестілеу режимінде жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар бұл қондырғы тек қана зағип жандарға емес, сонымен қатар қарт кісілеріміз, мысалы апа-аталарымыз зейін қойып, яғни өтуіне, сонымен қатар оқушыларға да зейін қойып өтуіне, яғни көшені, яғни ережемен сақтап өтуіне мүмкіндік береді деген ойдамыз. Бұндай қондырғы Ресейде де бар, бірақ оның құны 500 000 теңгеге жуық. Ресейдің Triol M2 мен отандық өнімнің ерекшелігі күн мен түнді анықтайтын тетігі бар. Күндіз динамик барынша қатты дауыспен шықса, ал түнде дыбыс деңгейі төмендетіледі. Бұл жоба қала ішінде 4 мезгілде сынақтан өтеді. Егер қондырғы оң нәтиже берсе, аудандардағы бағдаршамға орнатылады. Айя Ануарқызы, Жеңіс Әбдірешев, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.